Әлем елдерімен халықаралық ұйымдарда Египеттегі теракті айыптап көңіл айтып жатыр. Ал ел билігі алдағы үш күнді аза тұту күн деп жариялады. Оңтүстік және солтүстік Синай аймағында төтенше жағдай режимі енгізілді. Ел астанасы Каирде қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Президент Абдель Фаттаға Сиси лаңкестердің жазасын беруге уәде етті. Еске сала кетсек, кеше Бир-әл-Абад елді мекеніндегі мешітте жұма намазы кезінде лаңкестер жарылғыш затты іске қосып, ғимараттан жанталаса сыртқа шыққандарға оқ жаудырады. Шабуылдан 235 адам қаза тапты, тағы 130 тұрғын жарақат алды. Осыдан кейін қауіпсіздік күштері содырларға қарсы операция жүргізіп, 15 содырдың көзін жойды. Әзірге лаңкестікті ешбір топ мойын алған жоқ. Алайда елдің күшті құрылымдарының шабуылды Ирак және Левант лаңкестік ұйымына қатысы бар Вилаят Синай тобы ұйымдастыруы мүмкін деп отыр. Жарылыстан кейін мешіт ішіне 20 шақты қарулы адам кіріп, оқты қарша боратты. Іштегі адамдар бір-біріне соқтығысып, жанұшыра қашып жатқанда лаңкестердің әскери киім киіп алған байқап қалдым.